Олимпиададағы 5 жыл бұрынғы балықтың беті ашылады. Ашылды. Тәуелсіз комиссияның тергеуі 2016 жылғы ойындарда сыбайлас жемқорлыққа жол берілгенін әшкереледі. Бұған дейін ресейлік спортшылардың допингке жиі жүгінетінін дәлелдеген канадалық профессор 149 беттік баяндамасында 2016 жылғы жазғы олимпиада ойындарының 11 жекпе-жегін тергеп шыққан. Олардың арасында ауыр салмақтағы ресейлік Евгений Тищенко мен қазақстандық Василий Левиттің даулы финалдық кездесуі де бар екен. Естеріңізде болса, шаршы алаңда Левиттің соққылары басым болғанына қарамастан, төрешілердің шешімімен Тищенко жеңіске жетті. Орыс боксшысы италиялық Клемент Руссоны жеңгенінде де гәп бар, дейді тергеушілер. Соған қарағанда Василий Левитке 5 жыл бұрынғы олимпиаданың алтын медалі берілуі әбден мүмкін. АИБА халықаралық бокс ассоциациясында сыбайлас жемқорлық фактілері көп жылдар бойына қайталанып келеді. 2012 жылы Лондонда өткен бокс ойындарының турнирінде де сыбайлас жемқорлық болды. Бүгінгі таңда жүргізілген тергеу мұндай манипуляцияларда кейде айналымда 6 таңбалы сомалар жүрген деген қорытындыға келді.